Алтай аймағында қызылшасы алдағы культура тұрысында түрк пішенің пазы культурасының көнері байрам кеперле шабылған. Анда араласқандар аймақтағы ұстық бастық кәзілері, орындағы школының тоғыншылары, ағбаны келген ұчонайлар, писателер, пазада пасқазы. Аны ештіргіндар аймақтағы ұлығылар шөбі, культура пазы өгіреді ұстаныстары. Пұшыл ол литература шылының балғалыстық болып, дөк саблы Хайжи Семен Кадышевтың 130 шазыны шарытылып апарылған. Хакниялины педагогика наукаларының кандидаты Юлия Чаптыкова шитерге Хайжының шутас шуылныңар, базы аны нымақтарын істескен ученайлардың ар шарыды шоқты берген. Эди ол тоғысты им пұрын бастан ученай Дмитрий Чанков. Плесті кізілер сұлтанды, саблы Хайжының бастан кере, базы ады үсеткен түлерге амда шитерліше. Жаны посқараны көрген кізілер телем орын мен жалар. Көпнеме балаларға мен позымда еще прайме даже позыма ощущам, что любим отдых немалер. А пюль тем более год Семен Прокопович Кадышевте. Мен жарки ансамбль гащергемді, ол пыстым хада шергенді, ана көмес, мен ана көргем. Хайдақ ол шақсы ондық көзіп олған.